Қымбатты қызым, аяулы ару. Бүгін сен үшін ерекше, тағдырлы күн. Ақ босағадан аттап, өзіңнің жаңа өмір жолыңды бастамақсың. Әке, шешеңнің аялап өсірген ақ гүлі едің. Енді бір шаңырақтың ардақты келіні атанғалы тұрсың. Біз саған шын жүректен мынаны тілейміз. Жаңа ошағыңда бақыт пен береке болсын. Күйеуіңмен тату, тәтті, сыйластықта өмір сүр. Ата, енеңнің көңілінен шығып, ибалы келін атан. Әр күнің шаттыққа, әр айың қуанышқа толы болсын. Бала кезіңде сен бізге қуаныш сыйласаң, енді сол қуанышты өз үйіңде жалғастыр. Жолың ашық, бағың тұрақты болсын. Артыңнан тек жақсы сөз, ақ тілектер ере жүрсін. Қимастықпен шығарып салып тұрмыз. Бірақ жүрегіміз әрқашан сенің жанында. Бақытты бол, жаным қызым. Біздің каналымызға тіркеліп кетіңіздер. Қымбатты қызым, аяулы ару. Бүгін сен үшін ерекше, тағдырлы күн. Ақ босағадан аттап, өзіңнің жаңа өмір жолыңды бастамақсың. Әке, шешеңнің аялап өсірген ақ гүлі едің. Енді бір шаңырақтың ардақты келіні атанғалы тұрсың. Біз саған шын жүректен мынаны тілейміз. Жаңа ошағыңда бақыт пен береке болсын. Күйеуіңмен тату, тәтті, сыйластықта өмір сүр. Ата, енеңнің көңілінен шығып, ибалы келін атан. Әр күнің шаттыққа, әр айың қуанышқа толы болсын. Бала кезіңде сен бізге қуаныш сыйласаң, енді сол қуанышты өз үйіңде жалғастыр. Жолың ашық, бағың тұрақты болсын. Артыңнан тек жақсы сөз, ақ тілектер ере жүрсін. Қимастықпен шығарып салып тұрмыз. Бірақ жүрегіміз әрқашан сенің жанында. Бақытты бол, жаным қызым. Біздің каналымызға тіркеліп кетіңіздер.